Мен нағыз ұбытын төзіш болып шықтым, және істемен бірге Бірікбаева Ұлдана. Мен таңдаған пәнім әдеп тілі болды, және де менің ұбытыдан алған балдарым тарих 19 балл, MC 10 балл, оқу сауаттылығы 9 балл, қазақ тілі 50-ден 50, және әдебиет менде 45 болды. Және менің сіздерге беретін 5 кеңесім. Менің сіздерге беретін бірінші кеңесім, сіздің ұбытыңызға 1 ай қалған кезде, немесе 10 күн қалған кезде, сіз өзіңізге жоспар құру керексіз. Яғни мен сияқты, мен өзім бір ай қалған кезде өзіме нақты жоспар құрдым. Мысалы, бірінші күн мен әдебиет жыраулар пьесасын оқимын, екінші тапсырма менің қазақ тілі салалас сабақтас құрмалас сөйлемдерді қараймын, үшінші MC геометрия формулаларын жаттаймын деген сияқты. Осылай мен 30 күн бойы өзіме жоспар құрдым, және сіздің жоспарыңыз айқын болса, сіздің нәтижеңіз де сізді қуантатынына мен сенімдімін. Менің екінші кеңесім баланс ұстау. Мен мысалы өзім дүйсенбіден сенбіге дейін құрттым, курстарына қатысып, яғни ПСЛ-ларға сытын тапсырып шықтым да, ал жексенбі күні өзім достарыммен жүрдім, немесе отбасымен көңіл өткіздім. Яғни адам баланс ұстаған кезде ғана өзін жоғалтпайды, өзі стресске кірмейді, және де өзінің мақсатына айқын барады. Ал менің үшінші кеңесі, сіз таңдаған пәндеріңізді шынайы жақсы көріп оқу. Сол кезде ғана сізде фокус пайда болады. Мысалы, мен әдебиеттегі шығармаларды қызығушылықпен оқыдым, және сол әдебиеттегі шығармаларда кейіпкерлердің бейнесі, бет әлпеті менің есіме көп келген қалған болатын. Менің төртінші кеңесім, ұбытыға кіреп кезде қобалжымауыңыз керек. Сіз дәл сол кезде ұбытыны тек тест ретінде қабылдап, қобалжудан көрі тапсырмаға көбірек фокус қоюыңыз керек. Егер сіз қобалжитын болсаңыз, сіз оқыған тақырыптарыңызды ұмытып қалуыңыз мүмкін. Менің бесінші кеңесім, ұбыт кезінде білмейтін сұрақта логикаға сену өте маңызды. Себебі біз логикаға сену арқылы сол сұрақтың дұрыс жауабын таңдай аламыз. Мысалы, сіз сұрақты білмейтін болсаңыз, жауапты арқылы табуға болады. Яғни А мен С варианты келмейді, яғни бізде Б мен Д варианты қалып тұр, және сіздің ықтималдығыңыз арта түсуде. Б мен Д вариантын қарай отырып, сіз өзіңізге жақын деген жауап таңдайтын болсаңыз, сіздің жауабыңыз дұрыс болатынына мен сенімдімін. Алдағы ұбт тапсырушыларға сәттілік. Сіздермен болған Бөлікбаева Ұлдана, рахмет.